Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы жабдықты құралдар классификациясы. Дәрісте қамтылатын сұрақтар тізімі. Бірінші, программалық жабдықтарға және оларды жобалаудағы бастапқы мәліметтерге қойылатын талаптарды анықтау. Екінші, құрылымдық ұстанымға негізделген программалық жабдықтардың ерекшеліктері. Үшінші, объектілік ұстанымға негізделген программалық жабдықтардың ерекшеліктері мен оларға қойылатын талаптар. Соңында қолданушы интерфейсін құру, қолданушы интерфейстерінің түрлері мен оларды құру кезеңдеріне қысқаша тоқталып кетеміз. Программалық жабдықтарға қойылатын негізгі эксплуатациялық талаптарға төмендегілер жатады. Бірінші, дұрыстығы, яғни техникалық тапсырмаға сәйкес жұмыс жасауы, универсалдылығы, кез келген мүмкін жағдайларға дұрыс жұмыс жасауы. Үшінші, сенімділігі, түрлі қателерден кейін дұрыс жауаптарды қайтара алуы, тексерілуі, яғни нәтижелерді тексеру мүмкіндігі, нәтиженің дәлдігі, нәтижелер ауытқуының берілген шамадан аспауы. Сосын ақпараттың қорғалуы, яғни ақпараттың құпиялығын сақтау. Соңында программалардың үйлесімділігі, яғни синхронизациясы, бұл жерде басқа программалармен үйлесімді жұмыс жасау мүмкіндігін атаймыз. Ақпаратпен үйлесімділігі, кейбір құрылғылармен үйлесімді жұмыс жасау мүмкіндігі. Тиімділігі деген кезде техникалық ресурстарды аз әрі жылдам пайдалану мүмкіндігі. Бейімділігі, бұл жерде түрлі жағдайларға байланысты модификацияларға программаның бейімділігін атап кетеміз. Және техникалық тапсырма, программалық жабдықты құру мақсаттары, оған қойылатын талаптар, жасау уақыты мен кезеңдері, тапсырыс берушіге өткізу мерзімі және техникалық тапсырманы жасауға тапсырыс беруші мен оны орындаушы екеуі тікелей міндетті, әрі екеуі де тең құқылы. Сондықтан техникалық тапсырма дипломдық жұмыстар сияқты кішігірім төмендегідей негізгі бөлімдерден тұруы тиіс. Бірінші, кіріспе, содан соң программалық жабдықтар жасаудың қажеттілігін негіздеу. Үшінші, программалық жабдықтардың қызметі. Төртінші, программалық жабдықтарға қойылатын талаптар. Бесінші, программалық жабдықтардың құжаттарына қойылатын талаптар. Сосын техникалық экономикалық көрсеткіштер, яғни жасалған жобаның тиімділігі экономикалық. Сол туралы қысқаша мәлімет беріледі бұл бөлімде. Кейін құру кезеңдері рет-ретімен сипатталынады. Соңында программалық жабдықты қабылдау және бақылау тәртіптері өзара келісіледі. Құрылымдық ұстанымға негізделген программалық жабдықтардың ерекшеліктеріне тоқталу деп, яғни оның ерекшелігі, специфика. Аударғанда дәлме-дәл точно, немесе дәлме-дәл орысша точно, отличительный характер деп аударылады. Яғни спецификаға анықтама беруде, специфика дегеніміз ол жасалатын программалық жабдықтардың және оған қойылатын шектеулердің формальды түрдегі дәл сипаттамалары. Оның екі негізгі бөлімнен тұрады. Бірінші, функционалдық бөлім, яғни программалық жабдықтардың орындайтын функциялары бұл жерде сипатталынады. Екінші, эксплуатациялық бөлім, бұл жерде іске асыру бөлімі, яғни техникалық құрал жабдықтарға, ақпараттық қауіпсіздікті сақтауға қойылатын талаптар осы жерде анықталынады. Келесі, Thank you.
оны арнайы спецификаторларын көрсетеді, оны формальды модельдер деп атайды. Сондықтан слайдта көрсетілген құрылымдық сызбада спецификаларды анықтау кезіндегі формальды модельдердің классификациясы көрсетілген. Құрылымдық ұстанымға негізделген программалық жабдықты құруда, талдауда және жобалауда негізінен келесі модельдер элементтері қолданылады. Бірінші, мәліметтер ағынының диаграммасы. Бұл ақпарат көзі мен оны қабылдаушының арасындағы әрекетті жүйенің процесі түрінде сипаттайды. Екінші, мәнді байланыс диаграммасы. Яғни жүйенің программалық жабдықтардың деректер қорын сипаттайды. Келесі, түйелер ауысуының диаграммасы. Жүйенің уақытқа байланысты түйенің өзгеріп отыруын сипаттайды. Сосын процестердің спецификасы. Оны көрсету үшін әдетте мәтіндер, псевдокодтар, формулалар немесе диаграммалар қолданылады. Соңында терминдер сөздігі, яғни бұл спецификаға ерекшелігіне байланысты әр тапсырмада қолданылатын терминдер, қысқартылған сөздер оларға түсініктеме беріледі. Функционалдық диаграммалардың қызметі, программалық жабдықтар құрамында функциялардың өзара байланысуын және байланысуын иерархиясын көрсетеді. Функционалдық диаграммалардың функционалдық модельдері деп аталады. Функционалдық модельдің көп тараған түрінің бірі бұл SAT, яғни технология структурного анализа и проектирования. Оны 1973 жылы Росс ұсынған. Функционалдық диаграммаларды тұрғызу төмендегідей қағидаларға негізделген. Бірінші, әрбір функция бір блок ретінде қарастырылады. Екінші, әрбір блок үшін бастапқы мәлімет, басқарушы команда, функцияны орындаушы механизм және нәтиже анықталады. Функционалдық диаграммадағы мәлімет, басқарушы команда, функцияны орындаушы механизм және нәтиже бағыттары барлығы линия немесе сызық түрінде бейнеленеді. Мысалы, бұл бейнелеу. Екінші, ол сызықтар іс жүзінде мәліметтер жиынтығы, нәтижелердің жиынтығы немесе басқарушы командалар жиынтығы болып саналады. Мысалы, функция, бастапқы мәлімет, басқарушы команда, орындаушы механизм, соңында нәтиже береді. Осылай да қысқаша көрсетуге болады. Келесі, объектілік ұстанымға негізделген программалық жабдықтардың ерекшеліктері және оларға қойылатын талаптар. Осыған қысқаша тоқталып кетейік. Объектіге бағдарланған программалау немесе объектіге бағытталған программалау дегеніміз, бұл программалық жабдықты динамикалық модельдерін объектілі декомпозициялау процесі мен модельдердің логикалық, физикалық тұрғыдан беру тәсілдерінің негізіндегі жобалау методологиясы. Объектіге бағдарланған талдау бұл жобаланатын жүйеге қойылатын талаптар, пәндік облыстағы анықталатын класстар мен объектілер тұрғысынан қарастырылатын методология. Абстракциялау, яғни бұл қандай да болмасын объектіні, өзге объектілерден ажырататын белгілері, сипаттамалары және тағы басқа арқылы қасиеттер арқылы бөліп алу, жалпы абстракциялау объектінің сыртқы ерекшеліктеріне негізделген. Объектіге бағдарлаған ұстанымда берілген объектінің дұрыс абстракциялануы жобалаудың негізгі міндеттерінің бірі болып саналады. Инкапсуляция – бұл объектінің, яғни өзінің ішкі элементтерінің бір-бірінен ажырату процесі. Бұл процесс кезінде объектінің ішкі құрылымдары мен оқиғалары бір-бірінен дұрыс ажыратылады. Сосын объектінің интерфейсін
қорғау үшін қолданылады, немесе объектілік ұстанымда кластардың ресурстарын тек оның өзінің ғана пайдалануын қолдайды. Соңында модульдік дегеніміз программалық жабдықтың декомпозициялану кезінде өзара байланысын, бірақ өте әлсіз байланысқан модульдерге бөліну қасиеттерін атаймыз. Инкапсуляция мен модульдік қасиеттері бар абстракцияларды бір бірімен ажыратуға болады. Енді әрі қарай иерархия дегенге тоқталайық. Иерархия дегеніміз бұл жүйедегі абстракцияланудың бір біріне бағынышты түрде беттеліп орналасуын атаймыз. Бұл күрделі жүйедегі кластардың құрылымы, мысалы жай және көп, мысалы қабылдаушыларды атауға болады. Типтеу немесе типизирование деп, бұл абстракцияға байланысты кластарды бір бірінен ажырату үшін қойылатын шектеулер. Үшінші, параллелизм, бұл объектінің актив және пассив түрде болуын көрсетеді. Төртінші, тұрақтылық, бұл объектінің өмір сүру уақытын көрсетеді. Есептеу жүйелеріндегі интерфейстерді компьютерлік техникаға қатысты төмендегідей топтарға бөлеміз. Аппараттық интерфейс, яғни атайтып тұрғандай аппараттар бойынша бейнеленген. Программалық интерфейс екіншісі, үшінші қолданушының интерфейсі, яғни адам мен компьютер арасындағы өзара байланыс. Қолданушының интерфейсін құру, қолданушы интерфейстерінің түрлері және оларды құру кезеңдері төмендегі құрылымдық схемада көрсетілген. Соны қысқаша дәптерлеріңізге түртіп алуға болады. Мысалы, есептеу жүйелеріндегі қолданушы интерфейсін құру үшін бірінші төртбұрышқа есептеу жүйелері деп жазып қойып, сосын үш нені жазамыз: интерфейс, аппаратты, программалық, қолданушы. Аппараттыққа не жатады? Желілік интерфейс, желілік шлюздерді. Одан кейін программалыққа. Программалыққа функция интерфейсі, қосымша программалау интерфейсі, процедураларды қашықтықтан шақыру, ком интерфейсі және объектіге бағдарланған программалауда интерфейстер. Ал қолданушы дегеніміз адам мен компьютер арасында өзара байланыс, яғни командалық жол интерфейсі оған, графиктік интерфейс, диалогтық интерфейс және дыбыстық интерфейстер. Енді осы дәрісіміздің соңында сіздерге бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Бірінші, программалық жабдықтарға және оларды жобалаудағы бастапқы мәліметтерге қойылатын талаптардың түрлерін атаңыз. Екінші, құрылымдық ұстанымға негізделген программалық жабдықтардың ерекшеліктері қандай? Үшінші, объектілік ұстанымға негізделген программалық жабдықтардың ерекшеліктері және оған қойылатын талаптарға қысқаша жауап беруіңіз керек. Төртінші, қолданушы интерфейс дегеніміз не? Бұл қандай интерфейс? Бесінші, қолданушы интерфейсінің түрлері және оларды құру кезеңдері. Осы бекіту сұрақтарына дәрісті бір қайталап жауап берулерін сұралады, әрі дәріс соңында әдебиеттер тізімі, бұл негізгі әдебиеттер болады, сондықтан осыны басшылыққа алып тапсырмаларыңызды орындаңыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.